Сәлем етіспе құрметті көрмен, каналымызға қош келдіңіз. Сұмдық уақиға 100-ден астам полицей жарақат алды. Видеоролик тұрсында толығырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және подписать етемелерін. Баса кетуді ұмытпаң, ал онда біз бастадық. Францияда ереуілге шыққандар 100-ден астам полицейді жарақаттады. Елде зейнетақы реформасына қарсы шеруге миллиондаған адамдар қатысты. Наразылық акцияларында 100-ден астам полицей мен жандармдар жарақат алды. Ішкі істер министрі Жандар Дарменнің айтуынша, Парижде 20 тәртіп сақтаушы жараланған. Бүкіл ел бойынша 300-ге жуық депортмент ұсталды. ИИМ-ның келістірілген мәлімет бойынша Франциядағы шерулерге барлығы 800 мыңға жуық адам қатысқан. Ұйымдастырушылар одан әлде қандай көп 2 миллионнан астам деп есептейді және бүкіл халық наразылық акциясы деп атады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау-саламат болыңыз.